Хей, йоу, бәріңе сәлем, достар! Сенімен бірге мен, Расул. Бүгін біздер деген видео шықпайтын болды, себебі менің бір видеоларым салынып батып, өшіп кетіп жатыр. Wi-Fi деген өшіп болып тұр. Ертең азанда болмаса обедтерде шығуы мүмкін. В общем, сондай, достар. Бізде деген видеолар кейбір кезде салынып, салынбай, өшіп болып қуып жатыр. Арнаға лайк басып, тіркеліп, адамдарға жіберіп, в общем, сондай тырысасыздар ғой. Подписчигім 50 болған кезде мен бір адамдармен басқа, сәлем бе? Сәлем. В общем, бір адамдармен бір басқа бір Қазақстаннан басқа жердегі бір қалаға баратын боламын. Және де қай менің подписчигіммен барайын деген человек паук менің мен қай, в общем, былай араластырамын, менімен бірге кім барады екен? Бола ма, болмай ма, білмеймін, бірақ менің ойымша, болады ау. Болады. Да, давай, арна лайк басып, тіркеліп кет. 50 подписчикке жеткен кезде, 50 подписчикке жеткен кезде біз, в общем, кайф болатын болады. У-у-у-у. Так, так.